Шымкентте ойын-сауық мекемелеріне қамқоршылық көрсетіп келген қылмыстық топ ұсталды. Жыл басынан бері Шымкентте ауыр және аса ауыр қылмыстар жасауға қатысы бар, оннан астам топ құрықталған. 8 қазанда ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы жедел іс-шаралардың нәтижесінде ойын-сауық мекемелеріне қылмыстық қамқоршылық көрсеткен жастар тобын ұстады. Олардың бопсалауға, бұзақылыққа және қаруды заңсыз сақтауға қатысы болғаны туралы мәлімет алынды. 11 қазанда Шымкент кәсіпкерлерін бопсалауға қатысы бар басқа қылмыстық топтың мүшелері ұсталды. Олар өздерінің қылмыстық қамқорлығы үшін 3 миллион теңгеге дейін алған. Келіспеген жағдайда физикалық және моральдық қысым жасаған. Осы фактілер бойынша ішкі істер органдарына барлығы 35 фигурант жеткізілді. 100-ден астам тінту шаралары жүргізілді. Қару-жарақ пен оқ-дәрі тәркіленді. Айта кету керек. Жыл басынан бері Шымкент қаласында қылмыстық топтардың жолын кесу барысында 30-дан астам атыс және травматикалық қару, оның ішінде бір Калашников автоматы, 15 шолақ мылтық, 11 тапанша, 2 винчестер және 1000-нан астам оқ-дәрі тәркіленді. Өңірлерде заң және тәртіп қағидатын қамтамасыз ету бойынша жұмыс ерекше бақылауда. Түркістан облысында өрт сөндірілді. Төлеби ауданының Бүргөлік ауылында қосалқы ғимараттан өрт шықты. Қызыл жалын шөп жинаулы тұрған қораны да шарпып, 75 тоннаға жуық шөпке қауіп төнген. Өрттен 15 тоннаға жуық шөп жанып кетті. Құтқарушылар дереу әрекет етіп, шөптің көбін сақтап қалды. Ешкім зардап шекпеді. Өрт себебін анықтап жатыр. Полицейлер жоғалған 22 бас жылқыны иесіне тауып берді. Сайрам ауданының полиция басқармасына жергілікті тұрғын жайылымда жүрген 22 бас жылқысын 5 күннен бері іздеп таба алмай жүргенін айтып, полицейлерден көмек сұрады. Полицейлер тұрғынмен бірге қыстаулар мен ауыл аймақтың барлығын тексеріп, нәтижесінде 24 сағат ішінде жайылымнан 4 шақырым қашықтықтан, яғни көрші ауыл маңындағы даладан жоғалған жылқыларды тапты. Полиция бөліміне алғысым шексіз, үлкен рахмет айтамын. Шымкентте құқық қорғау органдары мен күштік құрылымдар арасында самбодан чемпионат өтті. Республикалық жарысқа еліміздің барлық өңірлерінен құқық қорғаушы спортшылар қатысып, 26 командадан 182 самбист-жеті салмақ дәрежесінде жүлделі орындар үшін бақ сынады. Жарыс қорытындысы бойынша күштік құрылымдар арасында командалық есепте Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің спортшылары жеңіске жетті. 2-нші орында Ұлттық ұлан командасы, 3-ші орында Динамо дене шынықтыру спорт қоғамының командасы жеңіп алды. Жеңімпаздарға кубок, медаль, грамоталар мен бағалы сыйлықтар табыс етілді.